Армыз спортсер қауым, сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдара. Онымен таныстыратын мен Мәди Бижан. Біз бастаймыз. Теннис шаруаларымыз Уимблдон додасынан кейін өзгерген рейтингтік орындарын білді. Осы жарыстың жартылай финалына дейін жеткен Елена Рыбакина 4-ші орнын сақтап қалды. Отандасымыз осы жеңілістен кейін әлеуметтік желідегі жазбасында Уимблдонның өз жүрегінде ерекше орын алатын, келесі жылда асыға күтетін жазып, барша жанкүйерлеріне қолдау үшін алғысын білдірді. Осы жарыста әлемнің бірінші ракеткасы Польша өкілі Ига Швентекті жеңіп, алғаш рет 4-ші айналымға дейін шыққан Юлия Путинцева 35-тен 29-ға көтерілді. Ол осылайша өзінің үздік көрсеткішіне жақындап келеді. Юлия кезінде әлемдік рейтингте 27-ші сатыға шыққан болатын. Уимблдонда іріктеу сайыстарында өнер көрсеткен Зарина Диас 966-дан бірден 702-ге көтерілді. Үздік үштікте Ига Швентек, америкалық Кори Гауф және белорусиялық Ариан Сабаленко тұрса, Уимблдон жеңімпазы чехиялық Барбара Кречикова 32 рет үздік ондыққа енді. Финалист италиялық Ясмиля Паулини 7-ден 5-ке жоғарлады. Жұптықсында Анна Данилина 52-ден 50-ге шықса, Жібек Құланбаева 135-тен 140-қа, Юлия Путинцева 299-дан 300-ге ығысты. Қазақстанның екінші әлемнің 56-шы ракеткасы Александр Шевченко Германияда жалауын желбіреткен Гамбург ATP 500 турнирін жеңіспен бастады. Топырақ төсенішінде өтіп жатқан жарыста қазақстандық теннисші алғашқы айналымда дүниежүзілік рейтингте 197-ші орында тұрған германиялық Рудольф Молеккермен сынға түсті. Бірінші партияда Шевченко 6-4 есебімен басым түскенімен екіншісінде Молеккер есе қайырды. Үшінші шешу сетте қазақстандық спортшы 6-4 есебімен басым болды. 2:04 созылған тартысты матчта Шевченко 10 эйс жасап, 11 брейкпойнттың тең жартысын бүліп жіберген жоқ. Молеккер 6 эйс, 4 брейкпен көзге түсті. Томас Мюллер ұлттық құрамадағы мансабына нүкте қойды. Бұл жөнде Бавария ойыншысы өзінің әлеуметтік желісінде ресми мәлімдеме жасады. Ойыншының парақшасында «Мен әрқашан өз елімнің атынан өнер көрсеткенімді мақтан тұтамын. Баршаңызға алғыс айтқым келеді. Мен енді ұлттық құрамаға стадионнан жанкүйер боламын» деп жазба қалдырған. Айта кетейік, Томас Мюллер 2010 жылдың қазанында Германия құрамасындағы дебютін жасады. Шабуылшы ұлттық құрама сапында 131 матчқа қатысып 45 гол соқты. 2014 жылы Томас Мюллер Германия ұлттық құрамасы сапында әлем чемпион атанды. Ал құрама сапындағы соңғы ойыны Еуропа чемпионатының 1-4 финалдық кезеңінде болды. Ширек финалдық ойында Германия құрамасы Испанияға қарсы матч өткізіп, 1-2 есебімен жеңіліп қалған болатын. Еуро 2024 чемпион атанған Марата Милан сапын толықтыруы мүмкін. Атлетико Мадрид шабуылшысы итальяндық клубпен келісімге келген. Бұл жөнінде атақты футбол инсайдері Фабрицио Романо мәлім етті. 2-3 күн ішінде қос тарап толықтай трансферді аяқтап, 31 жастағы шабуылшы медициналық тексерістен өтеді. Миландық ұжым ойыншы үшін 13 миллион еуро төледі. Ал келісім шарт 2028 жылға дейін жарамды болмақ. 2023-24 жылғы маусымда Марата 48 матчқа қатысып, 21 гол соққан және 5 нәтижелі пасы бар. Сонымен қатар еуро додасында жасындай жарқылдап, үздік сұрмерген болған Микаутадзе Лионға ауысуы мүмкін. Грузиялық шабуылшы Монако ұжымымен келіссөздер жүргізген. Алайда соңғы сәтте ғана бұл трансфер үзілді. Ойыншы енді Лионды таңдайды. Ауысым құны 18 миллион еуроны құрады. 5 жылдық келісімшартқа отырады. Жаңа тегін X5 ойыны. Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Ешкіміңіз болмасын, Винлайн төлейді. Спорт әлемінен келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жеңісті күндерде жүздескенше, сау болыңыздар.